бананның ДНК-сын табуға эксперимент жүргізетін боламыз. Ол үшін бізге керек құрал жабдықтар. Су сабын, бұл су сабы мен судың ерітіндісі, қарапайым су, марля, құрал жабдықтар, этил спирті, мұздай, және де ас тұзы, және де ең басты элемент ол бізде банан. Жалпы банан ол өсімдік деп саналады, және де ол барлық басқа өсімдіктер сияқты ядро, жасушаның қабырғасы және де цитоплазмадан тұрады. Егер бізде бұл элементтер не үшін керек деп ойласаңыздар, бұл құрал жабдықтар. Этил спирті ол бізде мұздай түрінде жасушаның цитоплазмасына баралады, және де ДНК-сын адамға анық көріндіреді. Және де ас тұзы ол бізге ақуыздарды бөлшектейді, және де осы ДНК-ны көрсетуде үлкен рөл атқарады. Ал бұл бізде алынған ДНК-ның көрсетілісі. Мен бұл жерде заранее істеп қойғам, және де мен сіздерге бүгін нақты қалай істейтінін көрсеткім келіп отыр. Жұмыс барысында біз ең алдымен бананды пакетке немесе осындай бір кішкентай табақтың ішінде езіп аламыз. Банан езгеннен кейін оған кішкене жай суды қосамыз. Су обязательно жай бөлменің температурасында жылы болып тұру керек. Оны қосқаннан кейін біз бұл қоспаны 5 минут бойы араластырып қасықпен, одан кейін осындай кез келген марлямен керек бір ыдысқа бүйтіп құйып сүзіп аламыз. Сүзіп алған қоспаны 10 минут ары қарай жылжыта тұрамыз. Бұл жерде нақты көрсеңіздер болады. Мынаның астында ол тура сол және мен алған бананның езбесі. Оның үстіне мен бір қасық ас тұзын қосам, және де кішкене сумен араластырған сабынды қосамын. Сабынды біз бір немесе 2 қасық қылып аламыз. Оны көпіртіп, кішкене де оны да араластыру керек. Бұған тұзын қосқаннан кейін, оны бананның езбесіне қосып араластырамыз. Шыққан езбені қайтадан 10 минутқа бір салқын немесе терезенің алдына сияқты жерлерге қойып қоя аламыз. Оны қойғаннан кейін, ең соңында біз спиртті аламыз. Спирт мұздай түрінде мен айттым. Мұздай түріне арқылы ДНК еріп кетпейді, және де ол жай спирттен қарағанда көбірек жақсырақ болады. Оны қосқан кезде біз спиртті ашып аламыз, және де қосатын кезде ыдысты кішкене жақ-жаққа бүйтіп бұрамыз. Ол оның көпіршіп кетуіне көмектеседі. Немесе, егер сіздерде ондай бәрібір көпіршіп кетеді деп ойласаңыздар, сіздер пипетка немесе шприц арқылы спиртті алып, оны бүйтіп ақырында құя аласыздар. Шыққан ерітіндіден бірнеше секунд немесе минуттан кейін сізде осындай беттерінде ақ түсті дақтар пайда бола бастайды. Ол шыққан дақ не десеңіз, ол бананның ДНК-сы. Бананның ДНК-сы осындай ақ түрде болады, және де оны бүйтіп байқай аламыз.